Қалалық депутаттың кезекті 51-ші сессиясында 17 депутаттың 15-і қатысты. Оның екеуі себепті жағдайларға байланысты қатыса алмады. Аталмыш мәжіліс жиында 10 тапсырма қаралды. Оның біріншісі қала бюджеті. Ол бойынша қалалық экономика және қаржы бөлім басшысы Мақсат Таңғатар баяндама жасады. Оның ішінде ағымдағы нысаналы трансферттер 565 миллион, нысаналы даму трансферттер 5,516 миллион теңге, субвенция 9,946 миллион теңгені құрап отыр. Бұл жерде жалпы қысқа айтып кететін болсақ, жалпы 2016 жылы 4 балабақшаның құрылысы жүреді, 365 миллион 878 мың құрайды. Ол жаңа Сатыбалық көшесінің 280 мың балабақшаның құрылысы, және Шорнақ ауылындағы балабақшаның құрылысы жаңа аяқтап, және мынау Қарашық ауыл округінде Жинер ауыл округінде балабақшаның құрылыстары жүретін болады. Және бір мектептің құрылысы жүреді, 202 миллион құрайды. Ол Нәзір Төреқұлов мектебінің құрылысы, және мынау Бекзат Нұртаев ауылында спорт зал құрылысы бір нысан 178 миллион 204 миллион теңгеге жүретін болады. Және 6 нысанның электр жүйелерінің құрылысына 1 миллиард 440 миллион 839 миллион теңге бөлініп отыр. Тағы 5 су нысанының құрылысына 2 миллиард 396 миллион 585 мың теңге. Және мынау бірінші кезекте газ құрылысының қарсын жұмысының бірінші кезеңін аяқтауға 728 миллион 978 мың теңге бөлінді. Күн тәртібінде кезекті мәселе жылу науқаны, сонымен қатар газ жүйесінің тартылуымен келешекте құрылу бойынша қала әкімі Әліпбек Өсербаев баян етті. Дегенмен келер жылы біршама ауылдарға газ жүйесі құрылып жан жаққа таратылатын болады. Қазіргі таңда олардың құжаттары дайындалып әзірлену үстінде. Сондай ақ Шорнақ ауылдық округ бойынша Кентау қаласына қарай тартылатын болады, дейді қала әкімі. Шорнақтың жоғары жағында Шорнаққа да бүтін алып қойды. Вот Шорнақ арқылы Шорнақтағы арқылы салынғанына кейін бар арғайға қақай. Қазіргі орда салынып, орда салынып үндетілді, өйткені ол Кентау орда қызмет жасап жүр. Осылайша сессияда көрсетілген қалған тапсырмалар алдын ала қаралып, бір ауыздан депутаттар қолдап шешімін шығарды. Сондай ақ жыл соңына келген сессияда жаңа төраға сайланды. Келінетін жұмыстар да бар алдағы уақытта әрқашан осындай бірігіп қызмет жасауға барлықтарыңызды шақырамыз. Сіздерге үлкен рахмет. Қорытынды сөз алған қала әкімі Әліпбек Шәріпбекұлы алдағы 2016 жылы да етене араласып біршама жұмыстарды бірлесе атқаратынын жеткізіп, жиынды аяқтады. Жанна Әлімбаева, Әбіркен Арбайұлы, Тұран, Түркістан.